керек. Одан кейін қолымызды жайып, хадис бойынша мына екі алақан бір-біріне тию керек, былай емес, или былай емес. Мына екі алақан иықтың тұсына шейін көтеріледі деп айтады Айша. Көтерілетін еді. Тиіп тұру керек. Екеуі тиіп тұру керек, осылай. Кейін мына иықтың тұсына шейін екі қол көтерілетін еді алейхиссаламның. Сөйтетінде алейхиссалам Алланы мақтайтын сол жерде же. Алланың көркем есімдерін айтатын. И солай айтыңыздар дұғада. Ар-Рахман, Ар-Рахим, Әл-Малик, Әл-Құддус, Әс-Саттар, Әл-Ғаффар. Яғни Алла Тағаланың неше көркем есімін білесіз, айтып кете беріңіз. Алла Тағала өзінің есімдерін жақсы көреді да. Алланың есімдерін айтып болғаннан кейін Расулаллаға салауат айтыңыз. Аллахумма солли аля Мұхаммад, ва аля Мұхаммад, кама соллайта аля Ибрахим деп. Сол салауат білесіз, соны айтыңыз. Кейін салауат айтып болғаннан кейін енді дұға қылып сұра енді. Не мұқтаждығың бар? Алла маған кәсібіме баракат бер. Или ана балаң ауырып жатқан болса, шифа бер. Не керек жалпы? Қандай мұқтаждығың бар? Сұрау керек. Тіпті шариғатымызда айтады, пәтеңкеңнің бауы үзіліп қалса да бау